Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Хочу вас попросить ставить лайки, если вам понравится урок, подписаться и оставлять комментарии. Так я буду знать, что вас больше интересует, над чем нужно работать. Заранее благодарю вас и желаю успехов. Назарларыңызға 89 сабақ. Сабақтың тақырыбы тұйық етістік, көмектес септік, неопределенная форма глагола, инструментальный падеж. Сұрағы не істеумен, что делать? Формула негіз плюс ую плюс мен, менен. Менен – это вариант окончания мен. Обычно такие окончания с вариацией бенен, пенен используются в поэтической и разговорной речи. Прочитаем пример инфинитива в форме көмектес септік. Барумен, алумен, күтумен, жүрумен, қоюмен, құюмен. Инфинитив көмектес септік в первом типе предложений используется в таких значениях, как занятие чем-либо, каким образом что-либо добыто, ожиданием чего-то, обмен одних действий другими, чередой событий проходящих дней. Ол сурет салумен айналысады. Он занимается рисованием. Сиса көйлек үстінде тоқу менен табылған, сауысқанның тамағы шоқу менен табылған. Это стихотворение Ибрая Алтынсарина. Ситцевое платье на тебе добыто вязанием, еда сороки добыта клеванием. Олардың өмірі сенбі күнін күтумен, әр дүйсенбіде шулы кеңсеге барумен өте берді. Их дни проходили ожиданием субботы, хождением каждый понедельник в шумный офис. Асан волейболды футбол ойнаумен алмастырды. Аслан поменял волейбол на игру в футбол. Задаем вопросы от сказуемого к инфинитиву в көмектес септік. Ол сурет салумен айналысады. Айналысады не істеумен или немен сурет салумен. Сиса көйлек үстінде тоқу менен табылған. Табылған не істеу менен или немен тоқу менен. Сауысқанның тамағы шоқу менен табылған. Табылған не істеу менен или немен шоқу менен. Во втором типе предложения инфинитив көмектес септік выполняет такие функции, как указание на то, что одними переживаниями и мыслями проблему не решить. Отсутствие движения вперед или невозможность прогресса, что проблему нельзя решить одними размышлениями и желаниями. То есть в этих случаях инфинитив көмектес септік подчеркивает недостаточность одних лишь умственных или эмоциональных усилий для достижения результата, указывая на необходимость конкретных действий. Уайымдаумен іс бітпейді. Одними переживаниями дело не решится. Қорқумен алға жылжи алмайсың. Со страхом не сможешь двигаться вперед. Құр ойлаумен мәселе шешілмейді. Одними размышлениями проблему не решить. Задаем вопросы к инфинитиву в көмектес септік. Уайымдаумен іс бітпейді. Іс бітпейді не істеумен или немен уайымдаумен. Қорқумен алға жылжи алмайсың. Жылжи алмайсың не істеумен, қорқумен или немен қорқумен. Құр ойлаумен мәселе шешілмейді. Мәселе шешілмейді не істеумен или немен құр ойлаумен. В третьем типе предложений инфинитив көмектес септік используется, когда в дополнение к одному действию выполняется еще одно. Такой тип предложений показывает, что человек одновременно занимается несколькими видами деятельности или выполняет несколько задач. Ол жүзумен қатар билеумен де айналысады. Наряду с плаванием она занимается и танцами. Мен кітап оқумен қатар спортпен де шұғылданамын. Наряду с чтением книг я занимаюсь и спортом. Али шахмат ойнаумен қатар домбырада тартады. Али наряду с игрой в шахматы играет и на домбре. Задаем вопрос от глагола сказуемого к инфинитиву в көмектес септік. Айналысады не істеумен, билеумен. Айналысады немен, билеумен.
Айналысады не істеумен қатар? Жүзумен қатар. Айналысады немен қатар? Жүзумен қатар. Мен кітап оқумен қатар спортпен де шұғылданамын. Шұғылданамын не істеумен қатар? Кітап оқумен қатар. Или немен қатар? Оқумен қатар. В четвертом типе предложения инфинитив көмектес септік используется, чтобы выразить смысловые оттенки, связанные с продолжительностью или быстротой протекания действия. Например, что во время выполнения действия время прошло быстро, незаметно. В таких предложениях к инфинитиву в көмектес септік добавляются глаголы состояния тұр, отыр, жүр, жатыр. В основном в комбинации причастия плюс окончание жатсептік. Второй подтип таких предложений описывает ситуацию, когда человек настолько увлечен каким-либо делом, что забывает или не успевает выполнить другое важное действие. В этих предложениях инфинитив көмектес септік помогает подчеркнуть, что определенные действия или ситуация происходили в течение некоторого времени, и при этом подчеркивается быстротечность или незаметность этого времени. Дүкен аралаумен жүргенде бір күніміз өте шықты. Пока мы ходили по магазинам, прошел день. Телефон қараумен отырғанда 2 сағат зымырап өте шықты. Пока я сидел в телефоне, 2 часа пролетели пулей. Таңмен тұрып, сабаққа асығып, ұстаздың әр сөзін тыңдаумен жүрген күндер артта қалды. Остались позади дни, когда мы вставали с утра пораньше, спешили на занятия и слушали каждое слово учителя. Кітап оқумен отырғанда ол дүкенге баруды ұмытып кетті. Пока она читала книгу, забыла сходить в магазин. Өлең жазумен жүргенде ол тамақ пісіруге үлгермей қалды. Пока она писала стихи, не успела приготовить еду. Задаем вопросы. К инфинитиву көмектес септік. Дүкен аралаумен жүргенде бір күніміз өте шықты. Өте шықты не істеумен жүргенде? Дүкен аралаумен жүргенде. Или бір күніміз өте шықты немен жүргенде? Дүкен аралаумен жүргенде. Телефон қараумен отырғанда 2 сағат зымырап өте шықты. 2 сағат зымырап өте шықты не істеумен отырғанда? Или немен отырғанда? Телефон қараумен отырғанда. Таңмен тұрып сабаққа асығып, ұстаздың әр сөзін тыңдаумен жүрген күндер артта қалды. Артта қалды не істеумен жүрген күндер? Или немен жүрген күндер? Тыңдаумен жүрген күндер. Прочитаю текст. Задание на перевод. Он занимается плаванием. Ее день прошел поливанием огорода. Сегодня ребята игру в футбол заменили на игру в волейбол. Только мечтами проблему не решить. Беготнёй дело не закончилось. Человек враньем счастливым не станет. Наряду с пением ученики занимаются и волейболом. Наряду с игрой на гитаре он занимается и игрой на домбре. Помимо съемок в кино, он еще и ведет передачи. Пока сидела с уроками, накопилась и другая работа. Пока готовила еду, забыла ответить на сообщение. Пока разгуливали, и лето прошло.